Сәлем достар, қалайсыздар, амансыздар ма? Менің комментарийме, мендегі дайректке көп адамдар жазып жатыр, осы сұрақты көп қойып жатыр. Соңғы кезде байқадым. Біз Англияға келе жатырмыз алтына, или баламды жіберейін деп жатырмын, или қызымды жіберейін деп жатырмын деп айтып жатырған адамдар көп. Не заттарды алсақ болады, яғни дәрілерден алып өтсек, қалай алып өтеміз деген сұрақтар, қандай дәрілер алып өтеміз деген сұрақтар өте көп. Бірақ мен өткен жылы көп дәрілерді алып келдім. Только жаңағы нені ала беріппін мен. Грипп болғанда ішетін, жаңағыдай тұмау болғанда ше, тамақ ауырғанда, себебі менде Қазақстанда тамағым ауырып көп грипп боламын. Бірақ мына жаққа келгенде мен грипп болған жоқпын, никак тамағымда ауырған жоқ, гриппте болған жоқпын. Самый важный зат бұл жаққа керегі. Қыздар, жігіттер, ұят болса да айтайын, менің комментарийме кіріп, жаңағыдай, ой, сен ұятсызсың деп айтып жүрмеңдер. Ұят болса да айтайын, мына климат ауысқаннан кейін, жаңағы, или мына жаққа келгеннен кейін тамақтарына үйрене салмайды ма адамның организмі. Енді біздікі Қазақстанның тамағына үйреніп қалғаннан кейін іштерің қатады, туалетке бара алмай қиналасыңдар бастапқы бір-екі апталығында ше. Сондықтан ішті өткізетін дәрі алып алыңыздар, қыздар да, жігіттер де. Бірінші проблема ошаққа келгенде бастапқы бір-екі апта солай жүреді. Почему-то ошақтың тамағына организм үйрену керек па, или судан ба, или наннан ба, түсінген жоқпыз. Сосын қыздар женскийға дәрі алып алыңыздар, жігіттер жаңағы геморройға, затқа қарсы дәрі алып алыңыздар. Потому что кейбір полиялар болады ғой, мысалы жауын жауып тұрған кезде жұмыс жасаймыз, аяқтан сыз өтеді, аяқтан жаңағыдай суық өтеді деген сияқты. Сондай кезде жаңағы дәрілер, енді организм аяқтан суық өтсе, бірінші болып женский жаққа, мужской жаққа салқын тиеді ғой. Сондықтан сол заттарыңызды алып алыңыздар. Потом екінші важные ол мына аяққа төсейтін стельки бар ғой, бізде анау барахолкаде, любой жолда тәтелер сатады ғой, стельки аяққа салынатын, киізден болсын, фольгадан болсын, содан 2 штуктан алып алыңыздар. Екеуі жетеді негізі бір сезонға. Содан кейін тағы да бірдеңе айтайын деп тұр едім, ұмытып қалдым. Ой, қазір тұр, есіме түсіріп алайын. Содан кейін қандай киімдер алып барайық дейтін кісілер бар. Киімдеріңізді айтып жатырмын ғой, который не жалко, вот мен жүрмін ғой, мысалы мне просто не жалко, просто тряпка болуға келген киімдеріңізді поляға кие бересіздер. Ол поляда сіздерге қарамайды. Поляда самый главный вот жилетка и кепка. Енді кепканы Қазақстаннан барахолкеден алғанбыз 1000 теңгеден. Мына жақта кепкалар енді 4 паунд қымбат, енді 2-3 мың теңге да, бірақ та Қазақстаннан 1000 теңгеге албасаңыздар болады. Осындай зат алып алыңыздар, мүмкін поляға, жаңағы теплицада жұмыс жасасаңыздар, мынандай пух деген бар ғой, одуванчик, сол мұрныңызға, көзіңізге кіріп быт-шыт қылады адамды. Сосын тағы да не, қазір есіме түсіріп алайын. Еще Англияға келіп, самый важный затты айтайын. Любой Қырғызстаннан келсін, Қазақстаннан келсін, Өзбекстаннан келсін, любой адам темекі алып алыңыздар. 10 блок, енді 15-20 блокқа дейін алып өтуге болады негізі. Бірақ біз енді рисковать етуге қорқтық, бірақ алдыңғы келгенімде мен 15 блок алып келген болатынмын. 7700 теңгеден алдым, есептеңіздер, бір блокты 7700 теңгеден алдым, 10 блок 77 мыңға алдым, Келесізда соның каждый штугін 5 паундтан саттық. 5 паунд дегеніміз, қазір есептейін бағасын. 5 паунд 2850 теңге болады екен. Мен бір темекіні сонда 770 теңгеден Қазақстаннан алып келдім. Бір пачка темекіні, например, 10 блок алып келдім. Сонда бір блокта 10 штук тұрады. Сол бір штугін 5 паундтан сатасыздар. О караванда бәрі алады. Даже болгарлар, руминдар, ағылшындар бәрі сұрап келіп алады бізден. Солай алыңыздар. Сосын бір темекі 5 паунд, яғни 2850 теңге біздің теңгемен. Үстінен сіздер почти 2100 теңге көресіздер бір темекінің үстінен. Енді есептеңіздер. Бір блокта 10 штук темекі болады. 28500 теңге болады, 28500 теңге сіздер 10 блок сатасыздар. 10 блогын 285 мың теңге болады. 285 мың теңгеден жаңағы 77 мыңызды алып тастаңыздар, сонда мен қанша заработала.
В этом году тоже принесла 10 блок и еще 10 блок заказала кому-то.